Алматылықтар құрамында сынап бар қуат көзін үнемдейтін шамдарды енді арнайы қоқыс жәшіктеріне тастай алады. Мынандай 10 жәшік Бостандық ауданында орнатылғанына бір айдай уақыт болды. Алдағы уақытта қаланың кез келген ауданында осындай контейнерлер қойылады деп жоспарланып отыр. Қайырлы таң құрметті көрермен, бүгін біз сынап бар қоқыстар тастайтын жәшіктер жайында айтатын боламыз. Соңғы жылдары электр қуатын үнемдегіш шамдар әр шаңырақтың төбесін жаулап алды. Люминесцентті лампалар шынында да тоқты аз жейді. Бірақ жарамсыз болып қалған соң оны кез келген жерге қалдыруға болмайды. Осыған байланысты сынауы бар шамдар тастайтын орындар сайланып жатыр. Жақында осындай контейнерлердің оны Бостандық ауданында орнатылды. Мамандардың айтуынша жаңа жәшіктердің шарапаты шексіз. Мындай контейнерлерді пәтер иелігі кооперативінің алдына орнатқан себебі тұрғындар осы жерге күнде келеді. Сол кезде біз ол адамдарға барлығын жақсылап түсіндіреміз. Одан кейін үйіндегі сынабы бар заттарды алып келіп жатыр. Күніне кем дегенде 150 адамдай келеді. Алдағы уақытта мына контейнерлер қоқыс жәшіктерінің қасына орнатылатын болады. Мамандардың айтуынша қуат үнемдегіш лампының құрамындағы сынап көлемі орта есеппен 3 миллиграммға тең. Бүгінде еліміз бойынша осында 2 миллион лампа қолданыста көрінеді. Егер ол шамдар бір жылдан кейін жанып кетіп істен шықса, бүкіл елге 6 келі сынап таралады. Сынаптан білсеңіздер, ол заттар өте көп тарайды. Адам ағзасына зиянды, сондықтан алдағы уақытта бұл контейнерлердің санын көбейтеміз. Сынап бар шамдарды жинауға арналған ыдыс мырышпен қапталып, темірден жасалған. Шамдарды тастайтын саңылауы да бар. Және қоқысты сақтайтын жәшікпен жабдықталған. Яғни сынап сыртқа шықпайды. Одан кейін жәшікке салынған шамдар залалсыздандыратын кәсіпорынға кетіледі. Бұл тек қана сары жәшік емес, табиғаттың тынысын ашуға ықпал ететін сиқырлы сандық. Енді қала тұрғындары сынап бар қоқыстарды осы жәшікке тастай отырып, қоршаған ортаның ластануына жол бермеуге болады. Мынадай жәшіктер орнатқан өте дұрыс болды. Бүгін мен КСК-ға келіп осыны білдім. Біз енді осыны алып кеп тастаймыз қоқыстарды, лампочкаларды. Ал мен ойлаймын, ол сынап бар лампочкалар өте зиян біздің. Балалардың өміріне, өзіміздің өмірімізге, мен мынаны өте құптаймын. Сіз КСК-ға мынандай жәшік қойыпты осы жерге. Сынабы бар заттарды тастайтын жәшік екен. Сынап өте зиян ғой. Барлық үйдегі сынабы бар заттар сынып қалған жағдайда немесе сондай мусор болып жатса, осы жәшікке салатын боламыз. Құдай қаласа жақсы болды осындай жәшік қойғанына. Біздің ауданға осы сынабы бар жәшікті қойғанына біз өте қуаныштымыз. Әрбір тұрғын осы қойған үшін өте қуанышты деп ойлаймын. Себебі біз баяғыда барлық қоқыстарды бірге бір жәшікке тастайтын едік. Енді осындай сынабы бар жәшік арқылы біз сынабы бар заттарды бөлек тастайтын болдық. Мынандай көшеде жатқан шамдардың шынысы сынса сынабы ауаға тарайды. Сол ауамен тұрғындар тыныс алады. Сондықтан сынап адам денсаулығына өте қауіпті. Бұндай энергия үнемдеуші заттар қоршаған ортаға, денсаулыққа қаншалықты зиян келтіретіндігін көпшілік біле бермейді. Білсе де істен шыққан шамдарды арнайы орындарға апарып тастамайды. Сондықтан көшеден, кез келген жерден осындай сынабы бар зат көретін болсаңыз, алып мынандай жәшікке міндетті түрде салыңыз өз денсаулығыңыз үшін.